Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыз эргономика дегеніміз не? Алдымен есімізге түсірейік. Компьютер деген не? Компьютерлік қауіпсіздік дегеніміз не? Балалар, бүгінгі сабақта үйренетініміз эргономика ұғымы, жұмыс орнын дұрыс ұйымдастыру, қауіпсіздік ережелерін сақтау. Эргономика адам ағзасының физикалық және психологиялық ерекшеліктерін ескере отырып, еңбекке қолайлы жағдай жасау мақсатында жұмыс орнын тиімді ұйымдастыру туралы ғылым. Эргономика сөзі гректің эргон жұмыс және номос заң сөздерінен шыққан. Эргономика адамның жүйенің басқа элементтермен өзара әрекеттесуін және адам денсаулығына қолайлы жағдай жасауды зерттейтін ғылым. Оқушылар, сендер информатика кабинетінде жұмыс жасау барысындағы қауіпсіздік ережелерімен таныссыңдар. Енді жұмыс орнын дұрыс ұйымдастыра білуді қарастырайық. Бұл информатика пәніндегі эргономика міндеттері. Компьютермен жұмыс жасау кезінде мынадай талаптарды сақтау керек: түзу отыру, қауіпсіздік ережелерін сақтау, орындық пен компьютер үстелінің биіктігі жұмыс жасауға ыңғайлы болуы керек. Жұмыс үстелінің эргономикасы мына алдарыңыздағы суретте көрсетілген. Бастысы еңкейтіп ұстаймыз, иығымыз еркін болу, арқаны тік ұстаймыз. Оқу құралдары оқушының алдында орналасқан болуы керек. Саусақтар мен білек бір сызықта орналасқан. Тізе тікбұрыш болып бүгілген және экран мен оқушының арақашықтығы 60-70 сантиметр. Компьютермен жұмыс жасау уақыты: 1-2 сыныптар үшін 10 минут, 3-5 сыныптар 15-20 минут, 6-9 сыныптар 25-30 минут, 10-11 сыныптар 30-35 минут. Естеріңе сақтаңдар, эргономика ұғымы информатика пәнінде ғана емес, басқа да салаларда қолданылады. Атап айтсақ, медицинада, техникада, ауыл шаруашылығында, өнеркәсіпте және тағы басқа. Енді компьютермен жұмыс жасау барысындағы ережелерді қарайық. Бірінші, жұмыс орнында түзу, дұрыс отыр. Екінші, монитор мен көздің арақашықтығын үнемі қадағала. Үшінші, компьютер үстеліне артық заттарды қойма. Олар телефон, сусындар, тағамдар, сөмке, тағы сияқтылар. Төртінші, отырған орындығыңды өзіңе ыңғайлы етіп қоюға дағдылан. Әрі-бері жылжытып ауыстырма. Бесінші, пернетақта тінтуірді дұрыс пайдалан. Қажетсіз баса берме. Алтыншы, компьютер құрылғыларын ауыстырма, сымдарға тиіспе. Жетінші, компьютермен жұмыс жасау барысында белгіленген уақытты сақта. Үнемі көз, дене жаттығуларын жаса. Сегізінші, жұмыс жасап болғаннан кейін бөлменің ауасын тазартуды ұмытпа. Тоғызыншы, сабақта мұғалімнің нұсқаулығын тыңда. Бөгде жұмыстармен ойын ойнау, видео көру, музыка тыңдау сияқты айналыспа. Оныншы, компьютер сыныбында орын ауыстырып, басқа оқушыларға кедергі келтірме. Компьютермен жұмыс жасағанда осы аталған ережелерді үнемі есте сақтасақ, денсаулығымызға ешқандай зиян келмейді. Компьютермен жұмыс жасау барысында үнемі жасалатын жаттығулар мына суретте көрсетілген. Дене жаттығулары, көз жаттығулары. Балалар, енді мына сұрақтарға жауап берейік. Эргономика деген не? Эргономиканың мақсаты қандай? Информатика кабинетінде қандай ережелер сақталуы тиіс? Компьютермен жұмыс жасау барысында қандай жаттығулар жасау керек? Жас ерекшеліктеріне қарай компьютердің алдында қанша уақыт отыруға болады?
Себебін анықтайық. Компьютер сыныптарында не үшін қауіпсіздік ережелерін сақтау керек? Неліктен сендерге компьютерге 25 минуттан артық жұмыс жасауға болмайды? Неліктен эргономика, информатика өзара байланысты? Балалар, енді компьютерде орындаймыз. PowerPoint программасында эргономика туралы 5 слайдтан тұратын презентация жасап безендіріңдер. Презентацияға атау қойып, өз бумаларында сақтаңдар. Дәптерде орындаймыз. Кластер әдісімен эргономиканың мақсаты мен міндеттерін тұжырымдап жазыңдар. Эргономиканың мақсатын, эргономиканың міндеттерін. Келесі тапсырма үйде орындаймыз. Дұрыс әрекеттерге мына белгіні қойып, кестені мәтіндік редакторда толтырыңдар. Балалар, бүгінгі сабақты ауа райы арқылы қорытындылайық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.